тасын түртсең тарихы сөйлейтін Тараз өңірінде танымал тұлғалар мен тарихи ескерткіштер жетерлік. Аймақтағы атаңызға айналған адамдарды жас ұрпаққа танытып, ел тарихын бала бойына сіңіру мақсатында тарихыңды таны, тұлғаңды құрметте жобасы аясында облыстық жас зерттеушілер байқауы өтті. Жыл сайын өткізілетін дәстүрлі байқау бұл жолы мәдени ескерткіштер тарихтан сыр шертеді тақырыбына арналды. Аталған байқауға облысымыздың барлық аудандары мен Тараз қаласының орта мектеп оқушылары қатысты. Бұлар өз замандастарының ішінде білімге құштар, өз елінің тарихын сүйетін ізденімпаз патриот жастар болатын. Әр қатысушы өз ауданынан шыққан ел өркениетіне үлес қосқан танымал тұлғаны зерттеп, тұлғаның өмір баяны, шығармашылығы жеткен жетістіктері туралы мәлімет берді. Бүгінгі менің жарысқа алып келген ғылыми жобамның тақырыбы бейім де беймәлім бала есепшата. Есепшата дегеніміз Көгершін ауылы, Көгершін тауының бөктерінде орналасқан сондай бір әулие атаның кесенесі. Менің қолымдағы макет осы есепшатаның жаңартылған түрі болып табылады. Жас зерттеушілердің жұмыстары тақырыпқа сай болуына, жаңа технология арқылы көркемделу ерекшелігіне, презентацияның дизайнына, тақырыпты жан-жақты ашуына қарай бағаланды. Бұл байқау 5 жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Алғашқы тақырыбымыз осы әр ауданның ұлы тұлғаларына, мәдени қызметкерлеріне арналған болатын. Одан кейін ауыл өркениетіне, бір жылы кәсіпорындарына. Биылғы мақсатымыз, биылғы тақырыбымыз мәдени ескерткіштер тарихтан сыр шертеді тақырыбына арналады. Байқау соңында зерттеу жұмыстары үздік деп танылған ең үздік зерттеуші номинациясы бойынша Тұрар Рысқұлов ауданының зерттеушісі Айнұр Нұрбек тақырыпты нақты ашқан үшін номинациясын Мерк ауданынан Бақыт Меруерт иемденді. Жұмыстың ең үздік презентациясы үшін номинацияны Қордай ауданынан Жұмахан Айжан алып, бағалы сыйлықтар табысталды. Өзгелер де бос қалмай алғыс хаттармен марапатталды. Лаура Әбдіқадырқызы, Ермек Кеншімбек, Айқын ақпарат.